кейде мынау уағыз барысында бір жылататын уағыз айтыңызшы дейді. Жамағаттан сұраныс та солай. Оларға жауап береміз: бауырым, білім болса сен жылайсың. Білім болмаса сен жүрегіңде ол тазару болмаған болса жылай алмайсың. Өйткені жылаудың өзі жүрек тазарумен келеді. Саған қазір 10 минут емес, 1 сағат әсерлі уағыз айтылса сен жылай алмайсың. Өйткені қай жерде жылау керек екенін де білмейсің. Жылау үшін сол айтылып жатқан аяттың мағынасын түсінетін білім керек. Ал білім алу арқылы ғана жүрегіңіз тазарады. Бұл Али радханхудың сөзі. Мынау науқас адамға 3 күн бойы дәрі-дәрмек берілмесе, ол өмірден өтіп кетуі мүмкін дейді. Егер Алла Тағала оның өмірін ұзартпаса, ол өтіп кетеді дейді. Сол секілді жүрек те сондай дейді. Жүрекке 3 күн ішінде білім, оған даналық, хикмет берілмесе, жүректе өліп қалады деді. Алидің сөзі. Демек, жүректі тазарту деген, ол жүрекке тақуалықтың бір жолы біліммен насихаттап, оны қуаттандырып отыру керек екен. Жүрегіміз білім алу арқылы тақуалық күшейіп, жүрегіміз тазарып жүреді екен. Ал тазарудың ең шыңы Алла Субханаху ва Тағаланың 40 парызын орындап, Алланың қайтарғанынан қайту. Алланың бұйрығын орындау арқылы, қайтқанынан қайту арқылы жүрегіңіз шаттанады. Жүрегіңіз қуанады. Ұлы тұлға имам Ғазали өзінің Ихя улумуддин кітабында айтады, тәзкиятул нафс деп бап бар, соған байланысты нәпсін тазарту. Нәпсі тазару арқылы жүрек тазарады екен. Бұл жүрек тазарудың бір ең жолы Алла Субханаху ва Тағала кітапта айтып қойды. Құран кәрімде айтады: "Аля би зикриллахи татманнул қулуб". Біліңдер, Алланы еске алумен ғана жүректерінің тыныштық табады дейді. Жүрек тыныштық тапқаны, яғни жүректің тазарғаны ол. Алла Субханаху ва Тағала бізді адамзат қылып жаратты. Сол адамзаттың ішінде Алла Субханаху ва Тағала біздерді мұсылмандардан қылды. Аллаға шүкір. Адамзат екі нәрседен тұрады. Жаннан тұрады, тәннен тұрады. Тәннің тазалығы сол жаңағы шариғаттың ішінде тұр. Дәрет, ғұсыл бұл тәнге қатысты тазалық. Жанның тазалығы ақлақта тұр, ақидада тұр. Ақида мен ақлақ бұл жанды тазартады. Сабырлы болуға, Аллаға ғана тәуекел қылу, қандай қиыншылық болса да оған мойымай, тағдырға иман келтіру мәселесін баршасы бұл жанды тазартады. Бұл өмірдің уақытша бір сынақ өмір екендігін жаныңыз кішкене кірленіп қалса истиғфар ет дейді. Пайғамбар алейхиссалам: мен күніне кемінде 100 мәрте истиғфар етемін дейді. Алладан кешірім сұраймын дейді. Алладан кешірім сұрау арқылы ғана жанымыз тазарады екен. Мына қоғамдағы таза, жүрегім таза деп айтқан бұл 5 мезгіл намазын үзбей оқып жүрген адамдарға айтылған термин. 5 мезгіл намазын қаза етпей оқып жүрген адамдар таза адамдар солар. Қоғамда ондай адамдардан көптеген пайда көзделеді. Шынымен қоғамда көп үлесін қосатын сол азаматтар. 5 мезгіл намазын оқып жүрген адамдар. Өйткені адамның тәні кірленген секілді жаны да кірленіп қалады. Тәніңіз кірленсе моншаға шомыласыз, барып жуынасыз. Ал жаныңыз кірленсе қалай тазалайсыз дейді. Жаныңызды Пайғамбар алейхиссалам намазбен ғана тазалайсыңдар деді. Кімнің үйінің алдында өзен ағып жатқан болса, 5 мезгіл соған шомылатын болса, кір қалама қалмай ма дейді. Қалмайды ғой, я Расулалла дейді. Дәл сол секілді 5 мезгіл намаз сендердің істеген қате күнәларыңызды жойып отырады дейді. Жанымыз кірленген кезде сол арқылы біз кәдімгідей адамдық қалыпқа келеміз. Сол намаз арқылы тәубамызға келеміз. Мынау жанымыз тазарғаннан кейін сыртқа біздің келбетімізді, біздің сөзімізді, іс әрекетіміз баршасы тек қана жақсылыққа баулайтын сондай амалдарға өте бастайды адам. Өйткені ішкі жан дүниеңіздегі жүрегіңіз, тақуалық имандылығыңыз сізге тек қана жақсы бағдаршамшы болады. Сіз сол нәрсені істегіңіз келіп тұрады. Сол біреуге қайырымдылық жасап, біреуге қол қанат болып көмектескен кезде сіздің жаныңыз қуанады. Рахаттанасыз. Түнде үйіңізге барып, ұйқыға жатқан кезде бір ойланасыз. Бүгін не істедім мен? Осындай бір қайырымдылық жасадым десеңіз, Аллаға шүкір тәуба деп, жүрегіңіз шаттанып, әдемі демалып ұйықтайсыз. Ал біреудің жанын ауыртып қойып, ренжітіп қойған болсаңыз, сізді ұйықтатпайды. Орныңыздан қарғып тұрып, жоқ дегенде телефонмен қайтадан звондап болса, алмаса сообщение жазып жібересіз. Бауырым, ренжіме. Мен бүгін бір қатты кетіп қалған жерім болса, пендеміз ғой бәріміз. Айып етпе бауырым, нәпсіге беріліп кішкене бір ауырып қойған жері болса, мен кешіріп қойыңыз деп, не? Сондай жасататын ол сіздің жаныңыздың тазалығы. Құран кәрімде Алла Субханаху ва Тағала
қад афлаха ман тазакка дейді. Расында мынау жан дүниесін тазартып жүргендер құтылды дейді Алла Тағала. Қад афлаха. Расында олар құтылды. Яғни олар жеңіске жетті деген сөз. Алланың алдында мәртебелері жоғарылап, олар Алла рахматымен жәннатқа кірген адамдарға айтылады. Міне сол себепті қоғамда, демек мен намаз оқымасам да, Алланың 40 парызын орындамасам да, жүрегім таза деген сөз ондай адамдарға айтылған сөз емес. Өйткені жаңа айтылғандай, мен моншаға бармай қойайын, бірақ мен сіздерге сөз берем. Мен денемнен жағымсыз иіс шықпайды. Мен кірленбеймін деп жүре аласыз ба? Жүре алмайсыз ғой. Еріксіз сіздің денеңіз моншаға мұқтаж болып тұрады. Дәл сол секілді мен намаз оқымасам да жүрегімді таза ұстап жүре аламын. Сөйтіп қоғамда өзімді адамды қалыпты алып жүре аламын десеңіз, бәрібір де сіз көп жерде қателесіп қоясыз. Өйткені Алла субхана ва тағала бізді жаратқаннан кейін бізге осы шариғатты қияметке шейін қылып заңдастырып берді. Құран кәрімде бәрі айтылған. Осы өмірде адамзат өзін қалай ұстап тұру, Алланың рахматына қалай жету үшін сол жерде бәрі айтылған. Сол арқылы, демек, жалпы діннің мақсаты адамды, Абай атамыз айтқандай, адам болып туылған соң мен қалай надан болайын дейді. Надан боламыз қашан, егер Алланың шариғатынан алыстаған кезде. Құдайдың парызын мына жаққа сырып қойып, мен оқыған тоқығаным бар, мен қазір осындай бір жетістіктерім бар, қоғамда мен бәрі таза жүремін деген адам ол жай болып қалады. Өйткені Алла субхана ва тағала білушірек бізге ненің керек екендігін, ненің керек емес екендігін. Сол үшін бұл жанның тазалығы қоғамда адамдарға тек қана таза жағынан көрініп, адамдарға ғибрат болатын біздің діннің негізгі мақсаты осы.